шетелде тіркелген оң жақ рөлді автокөліктерді Қазақстанда заңдастыруға рұқсат беріледі. Бұл туралы Сенат отырысында Ішкі істер министрлігіне қарасты әкімшілік полиция комитетінің басшылығы мәлімдеді. Бірақ бұл бір жолғы мүмкіндік. 2022 жылғы 1 қыркүйекке дейін елге әкелінген автокөліктерге ғана қатысты. Бүгінде 20 мыңға жуық осындай көлік бар. Жалпы ел аумағында заңдастыруға жататын автокөліктер саны 300 мыңнан асады. Сондай-ақ Сенат отырысында мемлекет басшысының жекелеген тапсырмаларын іске асыру бойынша заң жобасы қаралды. 40-қа жуық заң мен 20 нормаға өзгеріс енгізілмек. Оң жақ басқару тетігі бар автокөліктер бір жолғы заңдастыруға енгізілетін болады. Бүгінгі кезде ел көлемінде 20 мыңнан астам осындай автокөліктер бар. Бұл ұсыныс енгізілді. Ұсыныс бірінші мынау комитетте қаралып, өзінің қолдауын тапты. Бұл мәселе шешілді.